Қымбатты көрермен қауым, баршаңызға қайырлы таң. Біз бүгін ерекше мейманымызбен сұхбаттасуға келдік. Амансыз ба? Төрегелді Шарманов ағаның әдемі бір ғимаратына келдік. Мына жерге қарасам, аға жұмыс орны сияқты емес. Атмосферасы, аурасы сондай жанға жайлы. Әдейі істелген бе бұл? Мінекей, айналайын десерке. Нағыз осы бағытта ғана мен ұйымдастырам. Мен тек біреу үшін емес, өзіме қандай жағдайлар ұнайды. Өйткені мен осы қарады қалам, сендер кетесіне тағы бір келеді. Мен де обстановка әркімнің көңіліне қарап жасауға ол маған жақсылық болып салмайды. Мен өзіме лайықты, өзім ортам қалай сүйеді, соны мен ортам әртүрлі болғанын жақсы көрем. Қазір мысалы гүлдерді іздеймін, гүлдер көп болғанын, әртүрлілерінен қызыл, қоңыр өзгеріп тұрғанын жақсы көрем. Ал мысалы статистика болса, бұның бәрі тірі болып көрінбейді. Бұл баяғыда бір өсімдік мүмкін бұл ешкі үстімінде шығар деп ойлап қалды мүмкін. Барлығы шынайы бір, білмеймін, өзім ерекше бір эстетикалық ләззат алып отырмаған. Көп-көп рахмет. Өйткені бұл менің ортам. Менің ортам болғанда мен өзіме жақсы ортаны салу мүмкін. Мен мысалы кейбір ұнамайтын адамдармен қатар тұрғым да келмейді мысалы. Шамам келсе өзіме баяғы кезеңдерде пойызға мен сен, автобусқа мен сен, мен Москвада көп жыл тұрдым ғой сол уақыттарда. Орынды қарап бетіп жүзіне қарап деп мен осы орында тұрғым келеді деймін. Енді кейде болады жаңағы пойыз деп отырған. Кіріп қалсаңыз купеге, билетіңіз осы. Ана кісі ұнамай тұрса не істейсіз аға? Мен жанымда өзіме көңіліме лайықты мысалы самолет, пойыз бетті әлпетті қарап отырамын. Болмаса сол адамның бет әлпетін мен өзіме қарап бұрғым келіп отырады деп сөйлескенде. Ал сөйлескісі келмесе мен айтам мен бас қолым беріңдер маған дейді. Деп ауысып аласыз. Менде бір ұғым бар. Баяғыдан келе жатқан. Тамақ мәселесі, тағам мәселесі өзекті мәселе. Жауынды ұстасу үшін алдына табақ алып шығады мысалы. Иә. Бітімдікке келісетін. Бірінші дипломатиялық канал тағамнан. Өйткені тағам жай ғана бір көрініс емес. Тағам мәселесі арқылы дипломаттай жақсы жүретін ертеректерде жауының алдынан мысалы асы келсе біріктіруге де шақырады. Қатып тұрған мұзды да жібітіп жаңағы ерітіп кәдімгі барлық бірлестіру үшін сол жауды бірлестіру үшін де өзіне достық ниеті болса тағам бірінші па сол мысалы саған. Сондықтан мен тамақ мәселесіне әйтеуір бір ішіп өмір сүрудің бірдік құралы ғана қаратпайды ол. Өте күрделі ұғым. Тағам мәселесі. Үлкен философия тіпті, сіз философиялық тұрғыдан қарайсыз ғой тағамға. Осы біздің елімізде дұрыс тамақтану, біздің генетикалық ерекшелігімізге сай тамақтану десе, бірден көз алдымызға аға сіз елестейсіз ғой. Осы жасыңызда сіз тыңсыз аға. Енді осылай әдемі қартаюдың аға сырын айтыңызшы. Пенде өзінің төңірегінде өзінің ниеті жағынан былай жақсы сезімдегі адамдарды ішкі дүниесі сезіп отырады. Мен кім көрінгенмен бірге тамақ ішкім келмейді мысалы. Өзімнің балам, әлі мен өмірбақи қалған емеспіз. Ол өзі басқа Америкада тұратын балалары Америкада тұрып жатыр. Ол Американың азаматтары бай мемлекетте тұруына болады. Бірақ ол мені кеткісі келген жоқ. Мені жалғыз тастауға оның ешқандай құқығы жоқ. Келмен екеуі мені күту үшін осында қалды мысалы. Өзінің барлық мүмкіншілігін ығыстырып тастап, менің жанымда болып жатыр жұмыс істеп жатыр. Әрине, перзенттік парызы ғой енді. Ал мәселе онда емес, кейде өзі халық дегеннің арасы өскен сайын мысалы баланы емшектен айырғаннан кейін уже алшақтық пайда бола бастайды мысалы. Бірақ оны өне бойы жақын ұстауға да болады. Ол өзіңе байланысты. Мені бір адым қашықтығы тұстай алмайды алмас. Оның жүрегі солай тұр. Келмен екеуі мен төгіп, мен онымен әдейі былай әсірелеп айтып жатқан жоқпын. Шындықты айтып жатырмын. Көпшілік семьяларда бала мен әкелерінің арасы алыстап кеткен. Дұрыс айтасыз. Оны екі жағы бірдей кінәлі оған мысалы. Енді мен сұрағым келетіні осы діни тұрғыдан қарасақ та жаңағы өзіңіз айтқан шығыс ғұламаларының сөздерінен иә жаңа трактаттарына да жиі келтіреді. Біздің жастар да қазір соны жиі насихаттап жүр. Адам бір тойып тамақ ішпеу керек.
дейді. Сіз келісесіз бе? Мысалы, кішкене бір жаңағы аштық сезімі, қазір барлығы ПП дейміз, дұрыс тамақтануды біздің қоғам, жастар қолдап жатыр ғой. Дұрыс па солаға? Ешқандай ауруға кеп соқпай ма? Жоқ. Менің кезімде соқ қиналған. Осы ағызды бірінші бастаушы мен болатын. Иә. Америка тұрған қалай мен ешкім білетін, мен қалай депутатым. Мәселе барлығын тамақ соғынан босында жеу керек болды. Мында жеу, еттен мында жеу керек. Көмес обыш бұл көріп, сон басым қатып жүрді бүгін, ойбай, мұндай қалыптың мен денім сау емес қой. Бірақ сондай кісілер бар аға. Әсіресе қазір арықтайым диета деген диетаны ұстанатындар, қазір міне мына жерде мен шөп жеуім керек, мына жерде өзіңіз айтқандай ақуыз болу керек, анау болу керек, мынау керек деп санаумен басы қатып, ақыр түбінде сол диетасын бұзып, жаңа салмағын қоса береді, қоса береді. Сондықтан өзіңіз айтқандай психологиялық тұрғыдан келу керек бұл дүниеге, иә? Адам қарау керек, сен қанша жеу керек, мына интуиция өзі айтып тұрады. Ең алдымен бірінші су ішу керек. Дұрыс онысы бір жағы. Бірақ кей уақыттарда маған ұнамайды. Ешкім келмейді. Мен тек қана сол қой тамақ болды, алдым бітті. Шай бар ішетін. Кофе бар ішетін. Мынау дұрыс емес, кофе дұрыс, шай емес. Маған шай больше ұнайды, кем кофеден. Басында мен көп ішу керек еді, қол жетімді ғой бұл. Тамаша нәрсе ғой деп сосын қарап, әдейі тексеріп қарап көрдім кофе қалай екенін. Маған шай көбірек ұнады ма? Қосылған қазақтың кәдімгі сүтпен қосылған шайын қазір тек қана сол кофе ішкім келмейді. Бірақ аға қазір дәрігерлердің барлығы әсіресе буыны ауырады үлкен кісілердің сүтпен шай деген зиян деп жатыр ғой. Жай нәрсе. Бағзадағы кальцийді шайып түсіреді, содан сіздердің буындарыңыз ауырады деп жүр. Зиян екенін өзі түсінеді білмейді, түсінбейді. Сіз сүт қатқан шай ішетін болып тұрсыз ғой сонда. Қатырып тұрып ішемін шайды, именно шайды. Кофе ішкім келмейді. Бұны кофе деп тұратын, ой, анда кофе өте күрделі дүние. Оны фальсификация оп-оңай, шайды фальсификация ете алмайды. Әсіресе ковид ушыққан уақытта осы 20-шы жылдар ғой енді карантин, қатаң карантин болған кездері сіз бұған дейін де айтып жүрдіңіз ол карантинге дейін, бұл дертке дейін де. Бірақ дәл сол кезеңде сіздің айтқан сөздеріңіз тіпті үлкен бір кең резонансқа ұшырады жаңағы қымызға қатысты, қойдың қымызға қатысты, қойдың майына қатысты. Иә, сіздің айтқан сөздеріңіз кәдімгі сол карантин кезінде халық деген ол талқылауда болды мысалы. Біреуге қымыз жағатын болды, біреуге жақпайтын болды. Білмеймін. Жақпайтын өзі бала өздеріне. Жаңағы өзіңіз айтқандай ғой, иә? Егер саған жақса, сен іш. Мысалы, сиырдың еті, қойдың еті, жылқының еті. Үш етті салыстырғанда оған былай, қай уақыттарда қанша уақыт сіңеді ол. Арқасы бойынша қойдың еті біз тексердік. Ең ауыр ғой, иә? Өте ұзақ. Иә. Оны қорғасын дейді, қойдың етін қорғасын деп солай. Сиыр еті кешкі жеген таңертең кешен сіңеді. Ал жылқы? Ал қойдың еті ертең күн батқанша. Ал жылқының еті төсек салып жатқанша. Оны микробалық пен екеуі қатар түседі. Микробалықты біз қолымыз жете бермейді ғой. Ол сұрағыда тұратын мысалы қазақтар, біз теңіз жағасында тұратындар үшін микробалық оңай. Иә. Ал мынау жалпы біз мынау даланың адамдары дейді ғой даланы. Иә. Далада өсіп жатқан жылқы ең таза. Жылқының еті биенің сүті. Аспандап тұр, оның қадір қасиетін ештеңемен салыстыруға болмайды. Жылқының етін де биенің сүтін де ешбір қасиеті ол құдіретті күн, құдіретті қасиет. Осы ас туралы, тағам туралы айттық. Сіз де сөзіңізде келтірдіңіз жаңа келініңіз дайындайды, иә? Менің ойымша сіз сияқты тағамды түсінетін жанға тамақ істеу деген үлкен жауапкершілік сияқты. Сізге кім тағам пісіреді? Аспаз бар ма үйде? Жұмыс істедім. Иә. Сондықтан дүшірттің бар алаңдап тұрады. Не айтады деген сияқты. Қалай шетті? Сізді тіпті қонақ, мен мысалы сізді қонаққа шақыратын болсам, мен қатты уайымдайтын едім. Қандай тағам әзірлесем екен, қалай сіздің көңіліңізден шықсам екен деп өте дайындалар едім. Ал сіздің келініңіз күнде кәдімгідей емтихан тапсырып жүргендей болатын шығар асханада. Әлде аспаз бар ма үйде? Кім дайындайды? Аспаз бар ма үйде? Кім дайындайды сізге тамақты? Мен вообще-то ондай нем болмайды. Келінім үйде дайындайтын, келінім. Мұнда мен өзімгі адамдарым осында көмектеседі, соларды тамағын дайындап ішеміз. Ешқандай бізде оған мән бермейміз, кім тамақ дайындады. Рахаттанып отырып тамақ ішемін мен
Bitmedi ау, келінім мен айтқан істеймін. Осы тұста сіздің келініңізге алғыс айтқым келеді. Сіздің көңіліңізді тауып, жылы жұмсақ, дәмді тағамды әзірлеу үлкен жауапкершілік. Сол жауапкершілікті миссияны жоғары деңгейде алып отыр ғой, демек келініңіз. Жоғары ішім қақ. Ау, Құдай берген қасиетім бе, ұлым. Жанымда отырып, мен көбінесе бір нәрсені ұнатпаймын, жалғыз отырып тамақ ішкенді. Сондықтан шамам келсе, бірге отырғанымызда қуаныш, ол күн праздник біз үшін дейміз. Мысалы, әр бір кездескенді ерекше бағалаймын, бірге отырып тамақ ішкенімізді. Мен оны айтам, Құдай сақтасын жалғыз отырып тамақ ішуден деп. Иә, дәл осы саланы таңдауыңызға, осы бағытта өмір бойы ізденіс жасауыңызға кім әсер етті? Өзіңіздің қызығушылығыңыз болды ма жас күніңізден? Мен денсаулық саласын бастан қаладым. Өйткені қарындасым дәрігер болмағандықтан өкпесі қабынып ауырып, сосын қайтыс болып кетті. Сосын өзіме өзім ант бердім. Мен өмірімді медицинаға бағыштаймын деп. Себебі біреу ақ. Жалғыз қарындасымнан айырылып қалдым. Мен жалғыз өстім. Ауылда дәрігер жоқ. Дәрігер дейтін бір фельдшер болды. Ұлытау ауданында, Ұлытауда. Иә. Институт бітіргеннен кейін шамалап аспирантурада қалдым да, бірақ аспирант тастап, жұбайым айтты алмасын. Елге кетейікші деді. Елге ешкім барып жатқан жоқ. Егер күшті келіп жатса, қалада қалады дәрігерлер. Менің елім Ұлытау, туған жерім. Әйелім Қарқаралының қызы. Түрегіл, елге кетейікші деп сөйледі. Белгілі елге деген менің елім ғой, өзінің елін айтпайды ғой, мен Қарқаралыға бармайын. Сонда барып жұмыс істедік 4 жыл. Ол жылдарым менің ойлаймын, нағыз бақыт жылдарым мен сол. Елге барып, анау енді келінді боп барды ғой, Қарқаралының қызы. Несімен ерекше болды аға, несімен ол жылдар менің өмірімде ең бақытты жылдар дейсіз? Бақыттылар дейтін, сол өйткені еліме жұмыс істедім. Еліңізге қызмет еттіңіз ғой, пайдасын тигізе алдыңыз. Менің әйелім, Алмазым мамасы, Станинский стипендиатқа. И самый главный дейді, мен айтам, слушай, давай поженимся дедім. Сіздер ол кезде үйленбегенсіздер ма? Үйленбеген, біз 4 жылда просто ухаживали. Сосын бір күні келдім де, общежитияның алдында, давай, орысша сөйлеген кезде бір не болды, маңызды сияқты болды. Сіз айтып отырған жылдар естеліктердің барлығы біз үшін құнды. Енді қазір ойланып отырсақ, тәуелсіздік алдық одан бері, ғылымымыз, медицинамыз, жалпы жаңа нутрициология, тағамтану, халықтың да сауаттылығы артты бұл тұрғыда, жағдайы да біршама түзелді. Мысалы, нанын тауып жей алмай отырған адамға дұрыс тамақтану туралы айтқанда ақымақтық қой, бірақ қазір шүкір біздің халықтың жағдайы жақсы ғой енді. Сіз өткенді көрдіңіз, бүгінді көріп, саралай отырып, аға, біздің халықтың қазіргі тағамтану саласындағы білімі, сауаттылығы туралы не айтасыз? Көңіліңізден шыға ма? Әнді, конечно, көңілден шықпағанмен, бірақ айту баяғыда деп беталыс бар жақсы. Гигиеналық жолмен алған уақыттарда, әрине ол жағынан қазақты табиғи жолды таза ұстайды да бақыты жасауды. Сіздің шәкірттеріңіз бар ма бүгінде? Сіздің осы уақытқа дейін жинаған құнды материалдарыңызды, тәжірибелеріңізді жинақтап жүрген, соңыңыздан еріп келе жатқан шәкірттеріңіз бар ма аға жолыңызды жалғастыратын? Қаншалық жинап жүргендерін біле қоймаймын ғой, бірақ менің негізгі нағыз мені уағыздап, мен бағытта жұмыс істеген менің балам. Сіздің осы уақытқа дейін көп мақсаттарыңыз, жоспарларыңыз, армандарыңыз орындалды ғой. Сіздің тағы қандай орындалмаған арманыңыз бар? Жалпы арманыңыз бар ма? Орындалмаған? Мен сол бақытты ұстаған адамдардың қандай жетістікке жеткендерін көргім келеді. Мысалы, қазақтың ұлттық дәстүрін сол таза қалпынша сақтау. Менің арманым сол мәдениет түрде қалыптастыру. Қазіргі мәдениеттен қалып қоймасын деп. Тазалық жөнінен, тағдыр жөнінен үлгі алатын жерлер бар. Қазақтың ұлттық дәстүрі ол аспандап тұр, жоғарыда тұр. Осыны сақтасақ, біз ұлттық қадір қасиетімізді сақтаймыз. Ал біздің арманымыз не дейсіз ғой аға? Біздің арманымыз
Өзіңіз сияқты еліміз үшін, тарихымыз үшін, мына өсіп келе жатқан жас мамандар, ұрпақтар үшін құнды тұлғаларды осылай аман есен көре беру біздің арманымыз. Келіп өзіңізден сұхбат алу. Көп рахмет аға, бүгін уақытыңызды бөліп, біздің ұлттық арнаның көрермендерімен осындай құнды ақпараттарыңызбен, әңгімеңізбен бөліскеніңіз үшін. Менің арманым, қазір Құдайға шүкір, репортаж жүргізетін қазақтар әдемі сөйлей бастапты, терең сөйлей бастапты. Мысалы, нелерде жиналыстарда жалпы мынау әлгі үлкен көркемөнер саласында жұмыс істейтін қазақтардың тілін көрсе, сүйсінем, Құдай бар екен. Керемет. Дұрыс айтасыз, иә. Әсіресе жастар қазір өте сауатты. Оны жетсінші осы менің ойым. Мен анау жүргізетін, концерт жүргізетін адамдар қазақша әзілдері ғажап ешкімнен кем емес. О, қандай керемет. Сізге ұнап жатса, біз қуаныштымыз аға. Керемет, мен мақтанам, соны әдейі көргім келіп тұрады. Осы жастар өссе екен деп тұрмын. Біздің ұлттық сезімді тереңдетіп жатыр қазір. Тілімізде әртүрлі жаңа көріністер бар. Соның барлығын әзілдеп ұстау деген, соны халыққа жеткізу деген, түсініп, халық сүйсініп тыңдату деген ол бізге берген бір Құдайдың ырзығы деп есептеймін. Біз тек қана кезінде ойладық, орысша сөйлеген жақсы, немесе басқа бір дегенін неге алдық. Оны кейбір жағдайдан алу керек, орысша сөйлеген заман емес, жақсы әрине. Бірақ мысалы, ағылшынша сөйлеу деген бәрінен де қымбат дүние. Ағылшынша сөйлей білу деген, өйткені біз үлкен кеңістікке шығатын болсақ, ағылшынша сөйлей білу деген қанша тіл білсең, сонша рет сен адамсың дейді, сондықтан өз тілімізді құрметтей отырып, өзге тілді меңгергенде тұрған еш нәрсе жоқ деп ойлаймын. Өзіңіздің бір әдемі тілегіңіз болса, таңғы уақытта көрермен көріп отыр, біз бар бір әдемі тілегіңізбен сұхбатымызды қорытындылаймыз. Менің тілегім, былайша айтқанда, мамандықтан өскен тілегім. Мамандықта мысалы қарабайыр бұрынғы қалыптағы осылай екен деп, мысалы қолмен жеуді біреулер шығарыпты, осы асату дегендерді. Мен ешбір қолдамаймын. Иә, біздің дәстүрімізде бар ғой асату деген. Дәстүр деген бөлек ұғым, оны жаңартып отыру керек. Асатуды өзінің мысалы ыдысқа, өзінің тиісті өзінің қарап. Қолдан алу деген ол надандық, ол дәстүрге жатпайды. Надандық дәстүрге жіберуге болмайды. Надандықтан қашық болу керек, ада болу керек надандықтан. Дәстүрді сақтау керек, бірақ жаңартып отыру, жаңалайға, денсаулыққа пайдасы бар. Жалпы мысалы, ом түсінігі құрметті қасиетке бағытталған өте дұрыс. Бірақ онда біздің тазалық жөнінен, денсаулық жөнінен кедергі жасайтын жаңағы дәстүрлер бар, тамақ мәселесі жөнінен. Содан қашық болу керек. Тамақ әртүрлі болу керек. Мен ойлап отырмын, сәттілік берсін жолдарға әр уақыттарда. Сәтті басталыпты, сәттілікпен жалғассын. Бақытқа жетсін деп, басқа ештеме айта алмаймын. Көп рахмет аға. Уақыт тауып бүгін біздің көрермен үшін сұхбат бергеніңізге аман есен болыңыз. Көп рахмет. Рахмет, айналайын.